Polisiya kızmetkileriniz mälimetine säykes, türlü kılmıska baratındarının arasında jas öspürimderdin ölös salmağı azaymay otur. Osıgan oray, Oңтүстүк Казакстан облысы Кыш кызлар департаментинин тартып сакчылары таяуда жас өспүрүм заң каупсуздук акциясын өткөздү. Онун аясында жергиликтүү полиция кызметинин өкүлдөрү камилетке толмагандардын арасында кукук бузуучулуктун алдын алуу максаты менен жас өспүрүмдөрдүн кукуктук сабаттарын арттыруу үчүн жеткинчектерге арнап ашык эсик күнүн өткөздү. Сондай иш-чаралардын бири Каратау полиция бөлүмүндө өттү. Ішкі істер органдарының жергілікті полиция қызметкерлері мен ювеналдық полиция инспекторларын жұмылдыру барысында білім беру мекемелері органдарының оқушылары мен тәрбиешісі жөніндегі орынбасарлары мен қатысуында бірқатар іштер жалғасып өткізілді. Бұл күні жасөспірімдер полиция бөлімін аралап, қылмыс туралы хабарламаларды қабылдайтын кезекші бөлімнің жұмысымен, тергеу қызметінің сондай-ақ криминалды полиция және криминалистердің жұмыстарымен танысты. Инспекторлар оларға әр қылмыстың соңы қатаң жазамен аяқталатынын түсіндірді. Күдіктіні анықтап, оның қылмысқа қатысын дәлелдеу үшін саусақ іздері алынады, ал бұл саусақ іздері еш уақытта өзгермейді, дейді полицейлер. Со белгисине байланышты аранды аныктайт. Тартык пайда болот. Сол гана арасында өзгөрүү мүмкүн. Калган эч кишим өзгөрмөйт. Эч эки адам бири-бирине эч качан сайкес келбейт. Эгиздердики да бири-бирине сайкес келбейт. Сонымен қатар жасөспірімдер полицейлермен бірге күдіктілер қамалатын уақытша ұстау абақтысын аралады. Осы акция барысында жеткіншектер әртүрлі мәселелер бойынша кеңестер, құқықтық тәртіп сақшыларының жұмысы туралы көптеген мәлімет алды. Бұдан кейін жеткіншектер облыстық ішкі істер департаментінің мұражайын аралап, өңіріміздегі ішкі істер органдарының құрылу тарихымен танысты. Қоғам және заң туралы акция өтіп жатыр, соған біз қатыстық. Көрдік, енді вообще не бұзбауға тырысамыз. Заңды бұзбауға, қоғам өзінің құқығымызды біліп жүреміз. Шымкентте кезекті жол апаты Тұрар Рысқұлов даңғылының бойында тіркелді. Мұнда Hyundai Santa Fe және Opel Vectra көліктері соғысып қалған. Жүргізушілердің айтуынша, Hyundai көлігі Рысқұлов даңғылының бойымен Мұхаммед Хайдар Дулати көшесі жақтан келіп, теріске шағын ауданына бет алған. Ал Opel көлігі дәл осы даңғылмен қарама-қарсы бағыттан, яғни теріске шағын ауданынан келіп, солға қарай Қазыбек би көшесіне қарай бұрылмақ болады. Сөйтіп осы қиылыста екі көлік соғысып қалған. Hyundai көлігі жылдамдығын тоқтатпаған күйі жолдың шетіне шығып кетіп, қоршауды бұзды. Абырой болғанда адамдар ауыр жарақат алған жоқ. Жүргізушілер дереу оқиға орнына полиция қызметкерлерін шақырған. Сол жерге келген инспекторларға Opel көлігінің рөлінде отырған азаматша: «Мен бағдаршамның жасыл түсіне өттім. Hyundai мені өткізіп жіберу керек еді», дейді. Айта кету керек, бұл көшенің қиылысында бағдаршам жұмыс істеп тұр. Енді қай жүргізушінің кінәлі екенін инспекторлар анықтайды. Ал жол апатының салдарынан екі көлікке де едәуір материалды шығын келді. Тағы бір жол апаты күндізгі уақытта Оңтүстік цирк мекемесінің қасында орын алды. Мұнда Mercedes, Audi және Nissan көліктері соғысып қалды. Жүргізушілердің айтуынша, Mercedes Бауыржан Момышұлы даңғылының бойымен 90 көшесі жақтан Қожанов көшесіне қарай бет алған, ал оның соңында Audi келе жатады. Nissan көлігі бұларға қарсы келе жатқан. Mercedes көлігінің жүргізушісі жолдың бойындағы шағын көшелердің біріне өтпек болып, солға бұрылуды ойластырады. Сол кезде артынан келіп Audi көлігі соққан. Соның салдарынан Mercedes алға қарай жылжып кетіп, қарсы бағыттан келе жатқан Nissan-ды соғады. Жол апатының кесірінен Nissan көлігі қарсы айналып барып тұрып қалды. Абырой болғанда, бұл жол апатынан да адамдар зардап шеккен жоқ. Дегенмен үш көлікке едәуір материалдық шығын келген. Nissan көлігіндегі жолаушылардың жанындағы қауіпсіздік жастықшасы іске қосылды. Жүргізушілер өзара келісе алмай полиция қызметкерлерін шақырды. Қазір инспекторлар қай жүргізушінің әрекеті дұрыс болмағанын анықтап жатыр.